Ассаламу алейкум, құрметті ағайын. Бүгінгі тақырыбымыз әдет-ғұрып жайлы. Еліміздің ұйытқысы әдет-ғұрпымыз деп қазақ әдебиетінің майталманы Ғабит Мүсірепов айтқан. Ол кісі әдет-ғұрып халықтың ғасырлардан санасына сіңіріп, өмір сүру қағидаларын құрайтын жоралғылар, салттар жиынтығы деген. Салтының салтанатымен, алуан түрлілігімен, өзгешелігімен, тереңдігімен тамсандыратын қазақ халқының дәстүрі ұлттық сипатта ғана емес, әлемдік деңгейде үлгі алуға тұрарлық. Осы баға жетпес құндылықтарымыздан неге алыстап барамыз деген өзекті сұрақ мазалайтыны да рас. Уақыт біздің өткен тарихи белестеріміздің, алда жетер биігіміздің куәгері. Салт дәстүрі бұзылмай, тіліміз шұбарланбай, санамыз жат ағымдардың, шетелдің даңғара әуендерімен уланбай тұрғанда қазақ қандай еді? Намыстың ақ туын желбіретіп, жаным, арымның садақасы деген жалынды сөз қазақ жігітінің ұраны болатын. Әдет-ғұрып, салт дәстүр сахналық көрініс қана емес, өміріміздің шынайы бір табиғи көрінісі болатын. Көз бояушылықтан бойын алыс ұстаған халқымыздың салт дәстүрі терең ғибратты, үлгілі мағынаға толы болатын. Қазақтың салт дәстүрімен танысқан орыс миссионерлері былай деген: қазақ мал шаруашылығымен айналысып жүрсе де, табиғатпен біте қайнасып, дала философиясын бойына жинаған, салт дәстүрінің өн бойында тұнып тұрған өнеге, насихат болған қазақты олы халықтың қатарына қосар едім деп ағынан жарылған.